Көрші, кімдермен тұрып отыр? Сымы тимей қалған ба анау? Мен мынаған қарап өзім сөйлей алатын адаммын деп шүкір етіп жатырмын. Шүкір болып қалдық қой. Ой, бә, болды, Досик, қойшы. На. Достар, шынымен де біз аралдамыз, иә, қара мына. Ей, Досик! Бірге бір, бірге бір, бірге бір. Епох немесе крипер, епох немесе крипер. Кім жеңіске жетеді екен, достар? Достар, көреміз, кім жеңіске жетеді. Жеге, дайынсыңдар ма? Осылай тез. Дайынсыңдар ма деп істейтін зат емес қой негізі, тез. Не келе жатыр ғой? Концерт көруге келе жатыр, не келе жатыр ғой? Түтік, түтік. Кетті, жеге, мынада. Аяқ Е, қашка ой. сен. Секіріп келе жатыр. Мына жақта ол кім жүр ғой? Голем жүр ғой. Жеге, қалай кетті, жеге? Мұнара қалай, мұнара қалай? Мен қатты қыламын деп бля. Е, болды, кетті, прикинь, зомби емес. Міне болды, ей, ба, өлем, ей, өлем. Еркекше Абайла, өлем. Мен көрдім. Наби Тоғыз. болды ғой, анау, Досик, Досик. айтшы. Сол ғой. Не болды? Надо, контент саған. Е! Өлтіріп тастады, қайдасыңдар? Е, ма, мынау гаражға қоятын зат қой, таза. Не, маған бір көмектеспейсіңдер, Досик. Өзің кетіп қаласың ғой сол. А! Сен кетіп қалмасайшы. Тас, тас, Досик. қаз, бері. Алдыңғы видеода. Досик. А? Уф, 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 уф. Үйге барам да Е, бағам. қане, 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 көрсетші, көрсетші. Е, суға, суға ағыз көрсетші, суға ағыз. Қойшы, ба, жоғалтып аламын. Мынау Ема! Ема! Жина, жина. Аян, е, мынау қалай жинайды? Толық Негізі ше. инвентарь болып қалыпты ғой. Ема. Ұйықтайықшы, от души бел ауырып кетті. Е, болды, в общем, е. Жеги. Тамақ істеп беріңдерші, по-братски. Ойбай, мен шынымен сеніп жүрмін ғой, ұйықтаймыз дегенге. Бә, кровать қой. Әлбет екен ғой сөйтсем, бә, шиш. Шынымен сеніп жүрмін ғой. Досик, Э, андай бар. Аскал. Густок слизи дейтін бар. Бұл жерге үйдің ішіне істейміз бе не? Астында, астында жүрмей ма? Бә, оны қамап ұстамай ақ қояйықшы, біреу бір жерге менікі. Міне ламаның қасына қойып қойғым келіп тұр өзіміздің семьяны. Е, бірге ұйымдастырайық та, бірге. Е, онда екі аскелотты лақтыр бері қарай. Е, бүйтейік та қарасай. Үйге қоймай ақ қояйық, үйге қоймай ақ қояйық. Қара, бүйтейік, қара. Мына жерде есік болады. Сосын. Мына есіктен шығамыз да. Е, мына жерде бір көлшік па бірдеңе істеп қояйық та. Өздерінің үйі болатын. Сол аскелоттар ғана өмір сүретін. Түсіндің ба? Қалай идея? Е, Не в тему, не в тему. ой. Ема, жина, жина заттар, жина заттар. Күл Е, талқанын мен шыққызсаңыз. қайдамын? Тарт мен. Е, мен қылышымды тапып кел, кстати. Тарт, Е, мен аскелоттарымды әкел, кстати. Так. Кстати, мынандай тауып алдым дешік. Қандай? Е, мынау не? Е, Сен балық аулап басын көрсей. жасай ма, ұрмай жүруге болмай ма? Аян, балық аулап көрсей, суға салып қой да. Е, мен пышақтарым қайда, е? Аян, мен алмазды мечті берші. Чё-то, жігіттер. Беріп тастадым, беріп тастадым. А, беріп тастадым. Е, осы жерге ұйымдастырамыз да, қалай идея, Аян? Е, қораның қасына істейікші, кеттік, бәрі бір жерде тұрсын. Е, Досик, Қора алыс болып кете ма деген ғой, кішкене ана есін. Нормально. Ой, Достар, қараңыздар, алдыңғы ей. бөлімде біз не таптық, қараңдар, қараңдар, қараңдар. Мынандай аскелоттар тауып алдық. Қазір осы аскелоттарды жібереміз. Кет, кет, кет. Е, мына жерге кішігірім көлшік істеп қоямыз, қарашы, адайсың. Осы жер нормально. Е, үлкен емес пе ол? Е, бә, ол кішкене үлкен жерде өмір сүрмей ма? Е, жоқ, тереңдігінен кетіп қалмай ма деген бұл. Е, мынаның бірақ астын бітеу керек, е. Осы астынан кетіп қалмай ма деген ой ғой бізде. Астын бітеп қайтамыз ба түсіп? Бітеп тастайық онда. Е, мынандай бар ма? Мынандай алып қайдасыңдар, қайттың ба, қарашы? қайдасыңдар? Мынандай алып қайттың ба? Га, Е, қорада, гараж жақта. қорада, қорада, қорада. Мынандай, мынандай алып қайттың ба, қарашы? Бар, бар, бар мында. Осымен бітейік А, та астын. жоқ, мана өлген кезде қалып кетті, 8 ақ штук бар. Ема, менде 49 штук бар. Басталды ма онда? Сен онда астын ше тастармен жапсай ма? Булыжниктармен жапсай, иә? Түсіндің ба, Адайс? Ұрып жүр ғой. Адайс, Давай, давай, давай. На, саған А. бердім мынаны. На. На, саған. булыжниктармен жапсай. Мына жерлерді сәндеп кішкене. Жоқ, тереңден қай жер қояйын примерно? Білмеймін, кішкене сәл сәл тереңірек қылсай. Түсіндің ба? Аналар шығып кете алмайтын қылып ше. Кішігірім. Е, Досик, Дедім. сен турнирің не болды, істейсің ба, е? Істеймін ғой, ема, сағат неше? Бір сағаттан кейін ба? Қош. Ниет бар еді негізі, ниет бар еді. Я мына жерлерді жауып жатырмын мен, е. Я мыналарға бар ғой, Аян. Андай забор істеп қою керек еще, білесің ба? Заборды терезеден істеу керек ғой. Я астын жауып жатсың ба өзі? Жауып, жауып. Астын жауып қой әдемі. Ауа жұтайыншы. Ауа жұтып жауып. Ема, әдемі, әдемі қылып молодец, молодец. Бітті. Е, мына жерде ема дерзкий де келіп тұр. Қарасай да, Адайс. Мына жерден кішігірім терезе істеп қоямыз, қарасай. Адайс. Мына жерден кішігірім терезе істеп қоямыз, бүйтіп қарасай. Бостандыққа қарап тұрып бүйтіп. Қалай идея? Мынаны қарасай, мынаны қарасай, мынаны қарасай. Материалды қарасай, материалды қарасай. Тамақ бар ма, тамақ бар ма? Ема, осыны осы үшін алып келдің ғой, ә? Негізі қора үшін, құрсын өзім асып отты. О, шыш, ауыр той. Ма, Адайс, сенде терезе бар ма еді үйде? Терезе бар ау, жоқ ау, білмедім. Құм жинап қайту керек онда. Адайс, тамақ бар ма? Кішігірім тамақ берші. Мен құм жинап. Төрт өрік бар. Құм жинап, терезе дайындап алып келейін. Берші төрт өрік. Е, міне мен өліп шығарып отырсың ба? Батып кетпейінші. Ма. Жүрек жалып алайын. Ева, епоқ! Епоқ! Бізге саған тапсырма бар, епоқ. Бич. Ма, күрек саған. Қолыңа бір күрек. Барып құм жинап алып келші, ой, қамалдың арт жағынан. Болды, болды. Саған тапсырма. Құм жинап. Кешке, короче, 3 пеш жасады, 3 пешке не істеп қойсаң, дайындап қойсаң, қатырып. Все, ГГ, короче, бітті. Кеттім, демаламыз. Ема қана асты. Ема асты әдемі екен, ә? Кішкене шөптерін өсіріп қою керек еді астына, ә? Оға шөптер. Білмеймін, қарасаң, мынандай шөптер бар ғой, қарасай, судың астына өседі. Мынандай ма? Қойылмайды вообще. О, шошы мынау бүйтіп қойылатын зат екен. Мына жерге бүйтіп, мына жерге терезе істеп қоямыз, ә? Ә, әдемі болды, әдемі болды. Осы жерге жүреміз ғой қазір. Қыдырып жүрмей ма, ә? Мына жерге терезелер істеп қоямыз. Бит болды кәдімгідей ше. Е, мә, досик. Е, бұлар бар ғой, тек суда жүре ма? Е, Е, қате жердің терезе. Бұны пісір деп. Кстати, бә, суда ғана жүреді болғанда ше, жердің үстіне шығып қояды кейде. Е, булыжник бар ма? Булыжник бар ма? Берсе, булыжник ағаш бар ма? Мә, мә, мә. Кестім бәрін алмадым. Е, ма, аскелот барғам деген сенен көрдім мен. Ойбай, өзімнен көрдім. Е, Ема, сен лама. Өліп жатыр ғой ана жерде. Сен ламасы ғой. Біреу өліп жатыр астында. Өліппіз. Эх, Аян, аскелот деп ламаларыңа көңіл бөлмейтін болыпсың. Соға. Қора салам деп алып келдім ғой оларды. Достар, ағаш керек. Кстати, Достар, неге ағаш бермейсің? Ағаш жоқ бізде. Ей, не болып отыр саған? Білмеймін сол. Не болып отыр ламасың, әне? Хайде, мынаған тимеу керек саған. Иә, иә, тисе осыған. Қыпың дейді прикинь. Қауіпті иіс. Ағаш жағып жіберейінші. Так, менде бір бриллиант бар екен, жей. Ағаш берсеңдерші. Болмаса адайсың қорасын сындырып кетейін. Ей, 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 ей. Міне Еш тұр ғой ағаш, тұр ғой міне ағаш. Инвентарыңдашы ағаш бар ма? Ағаш жоқ менде, бәрін қойып тастадым. Палка бар. А, кстати, бірдеңе істеп. Верстак қойшы, досик. Верстак сенің үйіңде бар ғой, қарасаң. Не істейміз, аяқтаймыз ба, ей? Қалды ма видео уже? Келесі видео. Міне. Бітті ғой адайсың видеосы бастап. Болды ғой. Ой, ей, енді бастадық. Бәне 2 сағат соң досик саған түсірдік пе? Еба, сол ғой шеш. Қарап қалсам 1 сағат жарты 48 минут деп тұр ғой. Короче, бүйтіп істеп жатырмын. А, скелеттер шыға Зомби алмайды. асырайсыңдар, ей. Зомби асырайсыңдар, Аян. Ей, зомби жүр ғой суда. Оцелоттар періп кетпесін. Асырайсыңдар осыны. Ағаш Зомби әкеліп салып асырауың қойыңдаршы мына жерге. Да, ағаш болғанда көмір бар еді ғой үйде, қазір алып келейінші. Я зомби асырайсыңдар. Doğru емес пе? Енді қалған зомби еді сол. Ламасын. Ма, қарны ашып жатыр, 15 бірдеңе. Дым жоқ, еркек шетен. Топырақтан басқа дым жоқ қолымда досик. Биік өкше ма? Еркек ше. Жүгірмей жатыр. Ма, мына жерде зомби шықты я. Айттым ғой. Е, дей ма, бөле дейді. Мә, екінші зомби асырайсыңдар. Жай, мен шөп Ей. келейін қазір. Өлтіріп кетеді қазір. Адайсынан бірдеңе өлтіру Тиіспе, керек. тиіспе досик. Факел алып келші, адайсыз сосын факел алып келші. Оларға тиіспе досик, олар красавчиктер. Мына крипер жынды ма, не істеп жүр? Мынау дей ма, бөле дейді. Соғыш. Жаман істейді екен, Крипер Ебать. әкел, крипер асыраймыз. е. Қумаңдар, ей. Адай жейтін бірдеңе алып келші. Бітіп баратыр менің қарным. Жейтін зат болғанда ұйықтай салайықшы, сол жақта кровать бар ма? Жоқ. Менде бар. Мына жителдердің үйінде жоқ па екен? Жоқ екен. Өлдім мен, короче, жеге. Кеттік, үй жаққа барып ұйықтап келейік. Ма. Жүр, бұны суға апарамыз. Ей, ұйықтаңдаршы, тезірек ұйықтаңдаршы, шеге, ұйықтаңдаршы тезірек. Үй жаққа жүріңдерші, ұйықтап алайық. Ба, атқа қарашы, досик, крипер қуып кетті. Алып келмей үй жаққа қарай. Есік жап, есік жап. Екеуің сол жаққа ұйықтайсыңдаршы, менде ұйықтайтын зат бар. Ұйықтадық, ұйықтадық. Уф. Ұйықтадық. Бәлә, қапы сол күйі. Ма, кровать ашық, мынау қара. Мынау ашық тұр. Ашық тұр ма сенде, епоқ? Мыналар қалай өліп қалған? Бай. Хотя бы зомбилардың еттерін жеп алайықшы. Берші маған да, брат, біреуін. Ма, садақ атып жатыр. Анау қалай кіріп жүр, ей? Адайс, ана крипер жарып алмашы, өтініш. Уф. Алып келеді. Досик, зомбидің етін берші. Тамақ беріңдерші, шеге, тамақ беріңдерші. Зомбидің етіне таласатын болып сол соңғы уақыт. Өзім жедім зомби деген. Кеттік, ана суда екі зомби бар ғой, соны өлтіріп біз етін жеп аламыз. Жеге, новый ферма ашшы, мына менде 64 не бар? Өрге егетін жер бар, соны егіп тастайықшы тезірек. Кесе, адайс, сенің видеоң ғой. Сенің видеоң ғой. Тиіспе зомбиға, ебать, Аян асыраймын деп отыр ғой, досик. Адайс, кесе, аскелоттарды сен қой, сен қойсай суға, дайындап қойдым бәрін. Ема, анан қарасай, епоқ, океанарум қойдым, көрдің бе? Ана жерде зың істеп қойдым ба? Стекло қойып, кішкене заманауи қылсаңдаршы, не мынау ш? Қарасай, астын стекло болып тұр ғой енді. Мал асырап жатқан жоқсыңдар ғой ш. Қойшы енді Стекло мынау. қойдық қой міне. Қарасай, міне қандай болды. Астын Давай, қарасай, сен астын. давай. Көрдім. Көрдің бе астын? Адайс, емайд, Адайс, не істеп сақасың мына жерді? Крипер атака жасады, брат. Емайд, брат! Өшіріп жатырмын, брат, там ренжімес. Ема, ана төбесін де өшірсейші енді, анау Әдейі емес, брат, әдейі емес. Бә, сен ауылдың түбін ойнап отырсың ғой. Крипер атака жасады, криперді өртеймін деп мыналарды өртеп алдым. Оның сериядан көшіп баратын сияқты, көшетін сияқтымын жоқсың ауылда. Өшір, төбесін Өшіре алмай қалдым соны. Барса енді бірдеңе өшірсін. Өзім видеомда жұмыс қойып кетті ғой, өз видеомда. Он серияда Ет, неғып өртейді көті қышып. Көтіңде құрт бар сенің. Өшір ананы, брат. Өшіре алмай жатырмын. Нең бар еді енді? Мен өз өзімді өлтіремін деп өртеген ғой. Көмектесу жоқ па сендерде? Қарап тұрған іс. Шешенім кетіп бара жатыр ғой, көмектессеңдерші. Өшірдік ше. Уф, уф, уф. Ай, бә, еще алтын тұр мына жақта. Бәріне үлгереді екен мына зомби жан жақты екен. Мынау өшіріп болсам, ебок, енді біліп келе жатыр ғой. Ай, бә, сені ет болды ғой, ет болды. Мені өшіріп, ет түсіп келе жатыр, ебок біліп келе жатыр. Е, кетті, аскелоттар салайықшы. Ебать, жейміз. Ей, шығарыңдар құдықтан, досик. Ойбай, ай. Аскелотты құртпа, аскелотты құртпа. Әскерет ешкім құртайын деп жатқан жоқ. Ей, кеттік. У, Аян, так, бізде новый ферма, короче, аскелоттар. Өзіңе табыстадым, Аян, ма. Менің аскелотымды табыстадым, мәпелеп ұста. Кішкентай ағасы аскелот менікі. Дай өзің қой. Мен сырттан қарап Салыңдар, тұрмын. ей, тарихи сәт. Тарихи сәт, Так, достар. ассалаумағалейкум, достар. Ойбай, амандаспай бастай берейін. Сәлем, достар, уағалейкум ассалам. Ей, Басталды. Ей, Тесік қой мына жер, досик. Жауып Тесік емес, ей. Тесік емес, тесік емес. Ойбай, сен. Е, Жеки, 1, 2, 4. Давай, давай, давай. Е, Ей, кір, ішіне кір, ішіне кір. Ұрма. Ұрмаңыз. ей, енді ол шығып кетеді ғой былай. Мынау менікі емес. Все, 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 все. Құдай жандар. Бә, мына ағын, ағын қалдырып қойдым дедім ғой, осы ағы осы ғой. Е, қоңыры жүр бір. Қоңыр мен. Ағы менікі ғой, ағы менікі, ағы менікі. Менде үлкен ағы болып еді, ол жоғалып кетті. Мыналар семейка ғой кәдімгідей бір бүтін. Ема, ема, менікі секіріп ойнап жүр. Құдай, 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 күчі, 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 күчі. Жандарым сол жүрістер. Ема. Ой, Құдай. сәбен, мынау қасына балық балық тартсаңдаршы. Е, ұрмаңдар, ұрмаңдар. Жынды ма Е, саған? балық, балық тартуға болады. Аян, білесің ба, балықты да ұстап алуға болады ана шелекпен. Қармақ бар ғой менде, қармақ бар ғой. Шелекпен ұстап алады. Мына қарасana, шыққысы келіп жатыр бостандыққа. Е, шығарсаңдаршы мынаны. Мен қазір терең қыламын мына нелерді. Шелек, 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 адайс. Мен аскелотым. Ей, аскелоттар қашып бара жатыр, адайс. Мә, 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 шелек, шелек, мә, шелек. Ей, Адайс, қашты мынау. Үшеуі де қашып кетті, адайс. Е, жындысыңдар ма, не қарап жүрсіңдер? Е, біреу менде жүр, қап-қарасы менде. Ал, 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 кіргіз ішіне. Мынаны үлкейту керек, Е, жеке. ол қашты. Ой, сәбейсіңдер ғой, таза түк істей алмайсыңдар. Ұстап алдым, адайс. Е, ана қоңыр қашып кетті, адайс. Тоқта, Қоңыр тоқта, жүр. тоқта. Е, аман зомби жеп жатыр. Адайс, қоңыр Мас, не істедіңдер, жеге? Қоңырым. Адайс, былай қарай қашты, былай қарай қашты. Тез болшы. Міне, былай қарай жүзші, табасың. Әне жүр ғой жүзіп. Ішіне бір балық тастап кетейін. Еба, походу, бітті, Аян. Қоңыры өлді ау. Ой, бә. А жоқ, әне жүр, әне жүр, әне жүр. Әне жүр, әне жүр, судың астында жүр екен. Міне, міне, мен қасымда. Алайын ба? Ема. Алдың ба? Алдым. Ема, короче, түсіндім, достар. Үлкейтші, үлкейтші. Мынаны үлкейту керек екен. Ема, қабырға салып тастаймыз ба или үлкейте береміз ба стекломен? Стекломен. Стекломен үлкейтіп қойшы. 4 метр қылып. Ема, онда ағаш әкеліңдер тез. Ема, біздікі мынау абьюз ғой да, кәдімгідей. Ағаш әкелсеңдер тез. Ешкім атып тұр. Ебать, ер погребен заживо дейді. Не болды, досик? Аян, оқышы, сен қазақша қалай естіледі екен? Тыны бастап оқышы соңғы чапенен. Аян. Қабырға ішінде тұншығып өлді дейді. Орысша ше, орысша, иә. Орысша бүйтіп жатыр. Ероханы погребен заживо дейді. Че там? Ема, жеге өтініш, тамақ беріңдерші. Тамақ Сосын ағаш жоқ. жинап. Мен, кстати, өрге қып қойып едім ғой толтырып. Ером, ағаш салшы маған, ағаш салшы, ағаш салшы. Ей, топырақтан басқа түк жоқ. Жинап келсе енді ағаш, жынды екен ғой мынау. Сосын тамақ алып келіңдерші жеге маған, тамақ. Ламаңды сойып жеймін онда, Аян. Ома, ей, тиіспе, ламаға тиіспе. Онда тамақ алып кел тез. Жынды ма шеуі? Мынау жынды ма, е, мына скелет дейтін. Жеге, скелет неде тұр? Мен өз шөп шөп егетін жеріме тұрып алған, садағым ұстап. Ана күннен тығылып тұрған шығар. Күнге шықса өліп қалады ғой. Ема, адайс, прикинь, балық жүр біздің неде. Мен қалай кіріп қойған? Мә, досик, тамақ. Ағаш әкелші, сосын ағаш әкелші. Ой, тамағым. Мә, тамақ алса, өу, тамақ алса, досик. Сол жаман секіреді екен. Қане. Адайс, сосын не істейші? Ана пешкеге ағаш салыңдаршы тез. Көміріміздің бәрі қайда алып келгенше е? О, шеше, мынау күтіп тұр екен Екеуін ғой. бір өле береді екенсіңдер, мен бір қылмен тірі жүрмін ғой. Енді саған тамақ әкеліп беріп өлдік қой. Ема, екі стенадан секіре алмайтын шығар, иә? Екеуінен секірмей. Я, мынаған жабылып тастайықшы, алмаз немешінді алып келші, төсек жабылып тастайықшы мынаған. Ей, тиіспей ақ қойшы, Аян. көрсін. Атып жатыр ғой, осы өлтіріп жатқан мені. Қорашаңда жүре берсек қимылдап. Маған тамақ керек болып жатыр, жейін. Тамақ қазір кімге керек емес өзі. Қоймайды екен бұны алып келші. Ерон, бергеш, жабылып шықшы мынаған. Қайсы қайда? Мына жақта скелетке кел. Жабылып шықшы. Кел, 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 мына жақта, мына жақта. Шөбіме тұрып алғанмын мен, ағаш егетін жеріме. Кет, бір, екі. Бас. Ох, шеш. Басынан балтамен ұрдым. Мына жерде не істеші? Егін егетін болшы, мен егіп тастайын бүкіл шөбімді. Бұл қаша алмайтын шығар, мына екі блоктан қаша алмайтын шығар, иә? Мына жерде егін егетін бол, оң жағымен істеші, балтаның оң жағымен істесең, шөп егетін болады. Ол емес қой, Аян басқасын істеу А, керек. басқа емес. Бұл қаша алмайтын шығар мыналар, иә? Жеге, мына жерге толтырып өрік егіп қойдым мен сен шо, жем десеңдер. Өскен. Екі блоктан қаша алмайтын шығар, иә, енді, иә? Қашпай ақ қойса екен. Ма, көрші маған, ай, тастадым. Скелеттің басаған. Қана, Ером, сен аскелот болып көрші, қаша аласың ба? Қайшы, қайшы, қайшы. Жоқ, шыға алмайды екенсің. Мәш. Екі ғой. Мына жақтан қашып кетпесін жеге, мына біз тұрған жақтан. Әне, әне, тексеріп көрейік енді, бақылап Осы тұрайық. жақтан шығып кетеді, еркекше. Біз тұрған жақтан секіріп кетеді. Біреу ғой. Секірмейді, секірмейді. Қоңырдан айырылып қалдық па не? Жоқ ой, қоңырдан алып алдың ғой сен. Жоқ менде. Қоңырды алдың сен. Алдың сен, менде. қоңырды алып алдың. Инвер жадында Жоқ. тек екі пустой шелек тұр. Топас, қайда қоңыр? Топас демеші, Ема. сен қайда натуре? Сен жаңа өлдің ғой, өлген жеріңде қалдырып кеткенсің ғой бәрін. Қоңырды алдың сен. Ема, адам өзі соңғы күн жүрсе қасыма бір зомби келіп деп жатыр. Мыналар Баға бот жеге. қаша алмайтын сияқты. Екеуін баға берейік онда. Бір балық бар как раз. Ей, жан. Я, абайлашы, аскелоттарды аулап алмашы. Үш бара көрмей, үш бара көрмей. Мына тереңдік Ә, дейміз ба мынаны? Балық, балық деді, балық деді. Аскелот дейтін не ол? Осы жүргендер ғой судың ішінде. Жоқ, оны білемін ғой, мен қайдан білесің сендер оны? Алдыңғы видеода көрдім. Жиі қарны ашып отыр. Болды, ана точно секіре алмайды. Бас ауырып жатыр, жатамын мен. Үш бара көрмей, әй, бара көрмей. Ема, ана секіргісі келіп жүр, ана қызыл ше, қызыл аскелот ше. Жем берсеңдерші маған. Өзі. Қызыл аскелот ше, секіргісі келіп жүр. Нағырсай, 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 ана қызыл аскелотты бір бәле бүлдірейін деп жүр, ана қызыл аскелот бар ғой. Мен саған айтайын. Ема, екі блоктан секіріп кетсе, иә? Шок Жердің болады. астынан бірдеңе іздеп жүр. Соған олар бірдеңе істеп жүр, брат. Ана, серьезно, бізді не қамап қойдыңдар деп жүрген жоқ қой. Өліп қалмасын еш. Жоқ. Тамақтарын беріп қою керек еді, кішігірім. Біз бұлардікі түсінбей қаламын. Балық сияқты. Байлап қойғансыңдар, Ит сияқты қамап қойдық қой. Енді қызылы дейтін Иван шығады скоро, ше айтайын саған. Ма, адай сен менің алмазымнан күрек жасап алдым деші. Жоқ, өзім алмаз ба? Мана жер қазамыз дегенде есі күрек жасап қойып едім сразу. Ей, не істеп жатсың, не істеп жатсың? Тереңдетіп жатыр. Ема, най. Зомбилар. Ема, өзім екі ақ болды жейін. Көмектесіңдерші. Я, неғып соғып отыр? Ема. Ей! Аскелот шығайын деп жатыр, ей! Е, мына аскелоттар қорқады зомбидан. Е, мынау шығайын деп жатыр, еркекше. Е, балалар зомбидан жаман қорқады. Қимылдап Е, кетті. зомби да. Е, Не істеп менің менің аскелотым шоқшып жүр ғой, қарасай. Зытып жүр ғой. Сеанс бар. Астында ойнап жүр ғой енді. Е, ана қара, ана қара, аскелот қара. Ема, көрдің ба? Шыққан. Шықты ғой жаңа жағаға. Көрөбөмүй. Үш көрөбөмүй. Нәрсе, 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 шығып, шығып жүр. Ема, аскелоттар атака жасап жатыр зомбиға. Еба! Ай, ема, аскелоттар Е, өздері өлтіріп прикинь. тұр ма не? Наоборот, Я, аскелоттар атака зомбиға жасап тиісіп жатыр. жатыр. Ей, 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 мына біз өлтіріп алайық, біз өлтіріп алайық мынаны. Ема, кіргізбеңдерші Е, жоқ. зомбиді. Жоқ, жоқ, е, короче, мынандай Я. болып жатыр ғой. Е, жоқ, Аскелоттарды мынандай болып өлтіріп жатыр, жатыр. короче. Жоқ, аскелоттар оларға тиісіп жатыр, досик. Сол ғой, сол. Еркекше атака істеп. Иә. А, Барыңдар, ей, екі аскелот. Ей, Бә, қапа аз ит, көре алмаймын. е, бірақ қалды менде, серьезно, бірақ Болды, қалды. болды, болды. Өтініш тиіспеңдерші, ағатайлар. Е, кәдімгі мен анамен бірге жүре отырайыншы, е, қалайсыңдар? Не қызық мынау, Қоң, досик. қоңыр балық Ема, қайт. қарсы да жерде, қарсы бүйтіп қарап тұрады бостандық. Эх, Е, мына ағы неғып өспейді? өседі ғой енді. Е, бұл не жейді екен, е? Е, қарайын ба, что кушает аскелоты деп. Көрсей. Е, менде мынандай бар еді, кішігірім екі қояйын судың астына. Үш көрөбөмүй. Е, білмеймін, дым жемейді дейді ғой. Аян? Там. Е, мына жер ашық тұр ғой, Аян. Шығып кетеді ғой қазір. Ашық емес міне, міне. Ема! Жап, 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 қазір шығады. Блок бар ма, блок бар ма? Ол жаптық, жаптық. Ашық емес деп кіріп кеткен ғой. Е, бай, досик тентек екенсің ғой. Ема, үйге Алған келіп жоқпын қалсам, ба? Дым алған жоқпын бар, ал. е, үйге келіп қалсам бір зомби төсегімізде жатыр. Е, өлтіріп кеттік, етін алып алайықшы. Е, менің шөп не өріктерім өсмеген. Өрік өспей ме, көкейіңді теспей ме? Өріктерім де өсіп Е, мен алмазды мечім қаяқта? Кім? Кімде қайтарып беріңдер, достар. Е, менде емес, менде емес. Алмадым мен. Е, өт соқпаңдар, е, екеуің Менде біреуіңде емес. қараңдаршы. Е, Менде алмазный еркекше заттан менде жоқ. тек қана күрек бар алмазный заттан. Все, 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 менде екен ғой. Е, мыналар, короче, қашамайды ғой, ә? Болды ғой, өсе береді өздері. Е, менікі ақ қой, ә, точно. Ақ болып жүрсін. Ертең розовый болып кетіп, бір түсін ауыстырып кетпесінші. Е, қарап тұрған күшті екен, е, кәдімгі өмірдегідей ит жүреді ғой. Қарап тұрған қызық екен. Сол, сол. Е, мен шығарып жіберіңдерші, браттар. О, қалай? Вот, шықтым. Ағаш бар ма Бұл бір мен- штук, кстати, әйнек керек еді. Әйнек бар ма Бұл сонда, мен- Досик? Терезе бар ма? Е, терезені сандықта бар еді ғой. Ойбай, ана Жоқ, Неге қой, сол пісіріп нені жатыр ма? істеп жатырмын мен? Ағаш қойып астына. Ағаш қойсаң піседі ғой. Е, майт, ана видео отмена ма не? Ана Қай видео. видео? Өйтіп Е, біле жоқ, жақ. отмена. Жоқ, жоқ, қазір жата тұрамын, кішкене ұйықтамаймын бірақ. Мен де ұйықтамадым бүгін түнге кеше. А, жаман ашып кетті. Е, ламама тиіспейік, главный ламама тиіспейік. Лама, сен тұра бер. Қарап. Лама родной. То есть мына қарасай, зор зор идея бар. Мына қарасай, бері келсе, бері келсе. Мынандай терезе істеп алдым. Е, құтты болсын. Брат, ренжіме, сен де ламаңды. Ей, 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 тиіспе, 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 тиіспе. Тақпақ айтып бер. Кездерде кейде қара бұлт айды көктеген. Дұрыстап айт. Бітті онда, бітті. Ей, Бір. біткен жоқ, біткен жоқ. Көтің қыс, көтің қыс, Досик, көтің қыс. Давай, тақпақ, тақпақ болсай тез, толығымен тақпақ. Кет, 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 тиіспе, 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 Ламаңды қойдың тиіспе. өзің. Өзің ұрып қойдың ламаңды. Қой, ей. Иә, Кстати, прикол көрсетейін бе саған? көрсетші. Потом. Мынау не істеп жатыр, ей? Ема, мынау не? Зор Мынау ма? қалай істедің? Кілем қойсаң өзі. А, ема, қайдан көріп қойдың? Комментке жазып кетті алдында, біреу комментке жазып кеткен. Қойшы. Өтіп сияқты ғой меніңше. Үйде жасыл кілем бар еді ғой, осы жасыл кілем қайда? Жасыл гүлім, төкті гүлім, көк гүлім. Е, мына жүр екен ғой. Мына скелет жүр, мына скелеттің бытшын шығарып тастайықшы. Мә, бітті, скелет жоқ енді. Аян, жасыл кілем бар ма үйде? Жасыл кілем жоқ ғой. Крипер Білесің ба бола ма анау? Гүлдерден жасауға болады ғой жасыл кілемді. Ой. Е, бірдеңе жейтін. Мына жерде немене бір шелек су жатыр? Ема, прикинь, мен ковер тауып алдым, ковер. Қандай түсі, қандай түсі? Моховый дей ма, бір бәле. Сары түсті бар екен, сары түсті. Е, сары түсті екен ғой кілек. Бір өліп түріліп қықтым, толтырып алдым. О, гений. Скелет суға батырамын деп не істеп қойдық қой, скелет әкелсе суға батпайды екен. Е, қарасай, не алып келе жатырмын? Қандай кілем алып келе жатқанымды қарасай. Тексеріп көреміз. Қандай түсті, қандай түсті кілем? Моховый. Моховый ма, сондай бірдеңе. Е, тексеруге келдім. Қане. Ама істемейді екен. Өй. Онда Мынандай кел, мынандай ғой, қарасай. Сарыны обратно қойып қояйын. Мынандай ғой. Е, идея бар, короче, точка. Айтса идеяңды. Шелек қайда? Шелегің бар ма сенің? Ема, железный тоқтатып қойшы. Менде. Е, железный не істеп алу керек? Рудник. Нагрудник. Не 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 не. Че там? А, мына дельфинді осколоктардың қасына апарып қоямын деп. Е, Ема, Идея, дерзкий де, дерзкий де. Істей аласың ба шелекпен? Шелекпен істемей жатыр. Мен ана жақта қармағым қалып кетті, кстати, пирамидадан алған. Ема, ол қармақпен алып келуге бола ма? Болатын шығар, көрейік. Алдында қалай алып келдік? Алдында шелекпен алып келдік қой. Шелекпен әкеле алмайсың оны. Сен әкеле алмадың ғой. Дельфинді ба? Иә. Ай, білмедім. Nerede? Қармағым жоқ па? Сенің инвентарың қарашы, қармақ жоқ па? Базада ол, базадан көрген ба ана бір қармақ. Жоқ, Ана сен жоқ, жоқ. астында тығылып алған қарасай. Көтіп, анау күн түспесін деп ше. Мына қарасай, бір қармақ тауып алдым, мына қармақпен ала аламын ба? Мынау апасы екен деп көздеп тұрады екен адамды. Мансабат етіп қашса, мансабат етіп. Е, жүрсе кеттік, дельфин ала қайтыппыз. Е, оны аулағанмен қалай болады? Осколоктармен қырылып қалмас. Әне жүр ғой дельфин. Ұстауға ала ма точно? Ема, брат, мынау неге алданады? Білмеймін. Мына брат, екі дельфин жүр, брат. Е, өзің артыңнан алып жүрші, алып жүрші. Адамға қызығады ол вроде ше. Да. Мына қара, адамға қызығады. Қызықпай болды. Е, оны қалай алып келеміз? Шелегіңді бер, шелекке салуға бола ма? Мә. Душман өтті, ей, душман өтті. Іздеп келейін ба, не жейді олар деп. Іздеп келсең. Майнкрафтта не жейді екен олар? Неге қызығады екен? Шақырып алып келіп ше. Толық аквариум істемейміз иә? Е, ма, мынау шығып кетіпті ғой. Кір. Неге? Мынау аква неміз. Е, жүре берсін, жүре берсін қыдырып. Ема, прикинь, балықтар көбейіп кеткен. Ема, қойшы. Ма, бір балықты істедім, қазір екеу болған. Ема. Да, Ема, скелет, керемет да. біздің фермамыз, иә, фермамыз жаман емес. Осколок түрі әп-әдемі. Е, е, мынау бар ғой, жайлап ана жағаға кетіп бара жатқан жоқ болса. Сөйтіп жатыр қарасай. Үлкейтіп тасташы әйнегін. Үлкейтейін ба? Әйнек жоқ қой. Алып келсе әйнек. Үлкейтіп тастай. Үш-ақ түйір менде, кстати. Үлкейтіп тастайшы бірдеңе. Мынау бар ғой, серьезно суға қарай басып бара жатыр. Итеріп итеріп суға қарай итеріп жіберу керек еді. Бар бар суға бар. Топырақпен не піссе болып қалады. Неден алып келген заттар үйден алып келіп сол блоктармен пісеміз. Бұл суға кетті. Дельфиндерді алып келсек вообще күшті болатын еді ше. Дельфиндер балық жей ма? Дельфиндер жоқ болып кетті. А не жүр? Мына жақта 2 бриллиант тұр ғой. Екен балық жейді олар, балық жейді екен. Балық жейді, Аян. Ма, төсек. А? Жердің астында шахта бар екен. Ма, мыналар шикі балық жейді. Аян. Ма, шикі балық емес, мен пісіп тастадым ғой шын балықты. Шын балықты да жейді. То есть, не балық? Балық қайда менде? Балық жоқ. Неден қарсы, Аян? Мынау мыналарды құтқаруға барып жатыр ма, бірдеңе істеп жатыр, Аян. Аян, ана аскелоттарды жинап алшы, жинап алшы аскелоттарды, 2 шелекке. Шелек жоқ Мама, менде. Мен саған шелек беремін. Жаман беріп жатыр ма, қарасай? Сосын? Жинап алдым ба? Жинап алшы, жинап алшы тез-тез. О, мына балықтарды алып алайыншы. Мен мына дельфинді аулап жатырмын, дельфин аулау операциясы болып жатыр мына жақта. Мына дельфин мыналарды құтқарғысы келіп тұр ма, бірдеңе болып жатыр. Оны құтқарғысы келіп тұр дейміз, құтқара алмаймыз. Аңғарсай? Қайдасың? Бұның мынау бәрін жеп алды да қашып кетті ғой еш. Так, мына жақта піскен балық. Бірдеңе қойып шығу керек еді. Балық беру керек екен, короче. Балық. Сүйек бар менде, сүйек. Аян. Балық бар ма? Балық берсей. Балық. Менде піскен балық бар. Бере берші, бере берші. Көп, көп керек бірақ. Кімге берейін? Берсей, маған бер, маған бер, ойбай, маған бер. мен дельфинге берейін деп. Біреуі жетпейді ау негізі. Қайда кетіп қалды ана дельфин? Бекеле. Мына оң жақта жүр. Мынау менің немді жеп жүр ғой. Бірге мынау балық әкеліп тастайды. Дельфиндер ше, жағаға балық әкеліп тастайды. 4 балық әкеліп тастады. Пақал болып Серьезно? кетеді, молодец. Дельфин үшеуміз бір жолан жасай береміз оны. Мына сосын судың астында голем жүр. Мана мұнара жасаған кезде жүреді, әлі жүр. Шығарсай судың астынан. Қалай шығарамын мен? Деп ойлаймын. Аң қоюға бола ма? Болмайды екен. Балық ұрып жатырмын мен, балық ұрып жатырмын. Ұр, ұр. Дельфинім қақты, дельфин. 4 балық пісіп жатыр ана жақта, если что. 4 балық, пісірмей ақ қойсай, брат, пісірмеші. Ей, ол тұр сол күйі, астына қоятын зат жоқ сірә. Әне, дельфин, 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 дельфин қайда? Еба, ана голем істеп тұр судың астында. Болса, мана мұнара жасайтын кезде көрдім сол баланы. Дельфинім қақты. Алдап алдап кіргіземін ба деп. Вагонша дейді. Ана дельфин менің немді жеп жеп қашып кетті ма, еш? Көті боқ дельфин екен, бетіне дейін. Так. Нормально. Так, мына береміз. О, қойдың жүнін қаратын керек емес қой бізде, бірақ төсек жетеді ғой. Керек емес, керек емес, керек емес. Кеттік, короче. Точка бергеш зорлап Анау көрсетемін. Жеп жеп алды да кетті шеше, брат. Е, пайде дельфинді ұмытшы. Осколоктарды обратно кіргізіп қояйын ба, кстати? Кіргізбе, кіргізбе, дельфинді кіргізгім келіп тұр ше. Қалай кіргізесің дельфинді? Кіргізе алмайсың оны. Болады, болады, болады кіргізуге. Тү-тү-рü-тү, Атамекен деп білем. Как приманить деу керек қой. Бір. Е, ма, жесткий идея келді точка. Короче, ағаш жейміз да, мына аквариум мен қораның позициясын, ойбай, территориясын бір жер қылып қояйық. Зор емес пе? Жеп көр ма? Мхм. Үйде ағаш бар ма? 64. А, прикинь, мынаны қара. Дельфиндер ойнайды екен. Зат тастасаң ше, жерге зат тастасаң. Так. Ағаш, ағаш жоқ. Анда бар екен. Так, мында бар екен. Мында бір штук, ладно, пойдет. Все, короче. Оп, 60, 64. Қора. Қора, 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 қора. Ема, мына жақта дельфинді алдап алып келе жатырмын, брат. О, Мына қарасай, мына қарасай, алдап алып келе жатырмын. Ема, дельфинді. Қарасай, қарасай, аян. Қарадай Кесе болды мына қазір. жаққа, Как, как, как. мына жақ кино болып отыр, аян, кесе. Ема, менде соңғы қыпым қалды. Уф, уф, уф. Так, хоп, хоп, хоп. Баратын. Е, балық бар ма? Балық ара пеште жатыр. Е, олардан бөлек. Жоқ, соны ала берсе, ол астына қоятын дым жоқ, тұр сол күйі. Жоқ, олардан бөлек деймін, оны алып қойдым ғой мен. Ол жоқ мын? А, одан бөлек жоқ. Так, Қалай алып келуге болады? Дельфинді алып аквариумға салып қойғым келіп тұр, қалай болады екен? Балық аулап отқан жайым бар енді қазір. Қашан түседі екен балық? О, түсті. То есть ағаш кесетін бар ма? Ағашты, чисто ағашқа арналған оружие атады. Білмеймін. Есігі жоқ қой. Әрі темір есік қойып қойып едім. Сөйтсем темір есікке кнопка керек екен ғой басады. Чисто ағашқа арналған. Е, брат, дельфин тағы қадап кетті шеш. Бұл бел дегенді ұмытасың ғой. Дельфинді ұмытайын ба? Дельфинді ұмытасың ғой сол. Так, хоп. Қандай керек маған, короче. Ә, дельфинді ұйымдастырып қояйын деген просто. Мындай керек. Е, все, короче, мен егіндікпен айналысамын. Кеттім. Опа, новый Амал ферма ма? Жоқ, аш қалмайық деп істеп қойып едім келесі келесі бөлімде. Пышна вырвартай, пышна вырвартай. Е, болды, ана кімдер салып қоя бер. Маскелоттарды. Дельфин отмена, короче. Дельфин кетіп қалды, вообще алдап кетті. Үй, ойнап айтам, ойнап айтам. Қаяқта жүр мынау дельфин? Дауыс шықты ғой. Қайда жүр, брат, естің ба? Дауыс шықты ғой. Все, короче. Так, мына жақты жауып тастау керек енді. Бә, тағы ағаш керек. Мына ағаш жеткізбей кетті ғой. Тұра берсін. Мына үй қорқынышты, сірә, ешкім тұрмайды. Не істеп жатсың, Аян, сен? Е, мен қораның территориясын үлкейтіп жатырмын, лама бос сандықта үшін ше, әйтпесе бә, аяп кеттім. Қамалып тұрады. Төрт бұрышта, квадратта Сол, тұрма. Иә. Аяп кеттім ғой бейшараны. Бейшарашка деші. Криперді қамап тастапсыңдар ғой. Қой, криперді. Криперді бір жерге Үйрем қамап. шығар, асыраймыз, асыраймыз деп бір бәле істеп жүрді. Үйге зомби кіріп кетті, зор ма? О, ұрсай. Бері бері кел, бері кел, бері кел. Ема. Бала алып аласың ғой. Е, мен балық шаруашылығымен айналысып кетемін ғой енді. Бә, мына зомби бар ғой. Е, брат, аскиотта сап қойдым орнына. А, жоқ, кстати. Сап қойса ғой. Өлдім. Еба. Заттарын білесің ғой деген тері ғой. Е, мен жарты ақ болды. Барып ұйықтап аламыз ау кішігірім, ә. Жүрші, кеттік, ұйықтап аламыз. Сен қасында қырылып жатырмын ғой, үйге кіріп бара жатқан. Не істер қасында? Ей, жарты ақ қалды менде. Не істеймін басқа? Е, мында жетекеден ема 8 изумруд бар ғой бізде. Соған не алып алсай, қылыш алып алсай, сатады, сатып жатыр екен. Қылыш алшы, 8 изумруд. Мына сандықта бар. Мына сандықта бар, астыңғы сандықта. Все, дочка, идеямды көрсетейін бе? Ұйықтап алайық, ұйықтап алайық. Бә, ұйықтап алайық болғанда, ұйықтап жатқанда жоғалып кете ма? Заттар жоғалып кетпей ме екен? Жоқ, еш. Я, скелеттерден айырылып қалмайық. Е, мына өлген кезде бірдеңелер жоғалып кетеді, ә? Білмеймін сонша. Жоғалмайды, жоғалмайды, неғып жоғалады? Түсіп Жоғалып қалады, кеттім, ана қармағым жоғалды, енді есігім жоғалды. Ема, Аян, қарасай мені. Аян. Ба, бұлш. Бері кел, досик. Бұл шашылып шашылып қалады ғой. Так. Все, енді настоящий қамал болды. Че там? Қане, ема. Е, бұны қалай ашамын сен? Тс, ашпайсың, айналып өтесің. Ема. Зор ма? Ашты да. Күшті, ә? Ема, ема, қаш, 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 қаш. Үйден ары қарай алып кетіп жарайын жарты сағатта. Ема, екі крипер, Аян. Nerede менің егіндігім бар, кстати. Так, все, короче, дождик енді аш қалмаймыз. 9. Егіндікпен айналысқаның дұрыс істепсің. Майнкрафт бастағалы бір пайдасы бар бірдеңе істедік ау әйтеуір. Сол. Не бердің сен? Не бердің? Ойбай, мына сөз секіріп алмайды екен. Е, қашып кетпейді бұл, балақай. Е, оны неғып бұзып жатсың енді? Бұл қашып кетпейді ғой, неғып қоршап Үстінен біреу басып кетеді ғой андай болып тұрса. Е, баспайды, саспашы. Ешкім айтып қоямыз, ойнайтын төртеуміз ақ қой. Айтамыз, баспаңдар ей деп. Ламанда не шөпті де өйстіп ұстаймын, бәрін сөйтіп ұстаймыз да. Сол ғой. Сен зор болып өседі. Лама. Ламаң настроение болсын қойшы. Я бә егінді қылып дұрыс қылып жатсың негізі ше, бауырым. Все, аштан өлетін болдық қой. Я, Аянчик. Е, онда давайте дейік онда. Жүрсе ана аскелоттардың фонында давай дейді. Ером деп, Еромды айтып қоямын ше, жалғас Еромды. Еромды жоқ болып кетті. Е, ма балық берді ғой. Да, в общем, достар, короче, бүгін ет выживание болды. Ет выживание, ет выживание. Е, ма, кстати, аяқтамай тұрып бір жұмысты бітіріп тастайыншы, Төжік. Ана аскелоттар ше, басып бара жатыр сыртқа. Төжік, бір жұмысты бітіріп тастайыншы, аяқтамай тұрып. Е, қорық. Аскелот шығып кетпесін деп соншама создың ба? Жоқ, лама жүрсін деп, ана бос сандықта. А, бә, әдемі әдемі қылсың. Кішкене аскелоттарды көріп па? Иә, бір-бірімен араласып, енді бір адам семьясы, бір адамның несінде жүрген адамдар ғой. Мына астындағыларын алып тастау керек, брат, осының арқасында шығып кетуі мүмкін. Мен андай қойып қойдым астына. Міне. Так, короче, қораны Сәлем, достар. Қораны үлкейту басталды. Саған беріп қояйын ба, істейсің бе? Ойбай. Е, жоқ, өзімде де бар ғой, сен тек саған істеп жатқан жоқпын. Жұмсалып кеттім ғой десең, ана месте. Осы жерде жүре берсін, енді жайлап жайлап бағып. Өзі жайлап тіршілігін қыла береді ғой, ә. Байлап қою керек еді, негізі. Өзі қыдырып жүре береді. Все, короче. Лама. Территорияң үлкен сен, короче. Смело жүре бер енді осы жерде. Бүйтсе, енді болмаса бүйтші. Андай бар ма? Есік бар ма ашып жабатын? Бар. Бүйтсе. Мына жерге қойып қойсай. Наоборот, мына жерге қою керек емес. Болды, енді келесің да. Тық. Мынау суға батып, одан бері қарай шығып кетпей ма, картоп жарып? Ондай болмаса, мынадай болады. Жо, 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 оны бүйту керек еді. Істеп берші салатын до конца. Болды, осы нормально, енді одан шықпайды шығар. Қырғын жүз қоямын ма, не? Көрейін деп тұрмын да. Менікі өсіпті ғой, менің аскелотым, қарасай. Бека, қораның жұмыстары көбейіп кетті, айттым. Ана аскелот не жей ма, балық жей ма? Короче. Балық жемейді екен. Менің аскелотым өсіпті бірақ. Бәйт-бәйт. Ары қарай созу керек то есть мынау болмайды мынау. Созу керек болады, міне. Толық не деп жүре ма? Мына жерлерді сынып тастайын ба сонда? Қай жерлерді? Бүйтейік та, терезеге дейін созайық та, түсіндің ба? Ана жерден есік Да, қыламыз. да, да, да. Мына жерде Терезе мен есік шарбақтың қыламыз. ортасына есік қыламыз. Осы. Ема, бітіп қалды мынау. Бір ұзаққа шыдамайтын зат екен мынау. Толтырып істеп алу керек қой бір істеген кезде ше. Ағаш әкеліп істеп қою керек. Мына аскелот, мына сенің розовый аскелотың ше, бостандықта армандап тұрған сияқты, қарасай терезеден. Жібереміз, ә. Ема, лама келе жатыр, тез-тез жауып тастайшы, тез-тез жауып тастайшы. Құдай келе жатыр дегендей бақырдым. Құдай келе жатыр деймін. Енді ағаш бар ма? Бес жасаймын. Үйде бар еді, үйге барып қайтайын, ә? Үйдегінің бәрін кетіп кеттім мен. А, міне, міне, дұрыс. 28-ші сан. Міне, міне, ламаны ұстап тұрайын ба, не істеймін, не істеймін? Ана стеклоны дұрыстап жасайшы. Қай стеклоны? Стекломен ровно түспей қалды ғой, қарасай. Нормально. А, мына жерде шығып кетуге болады екен ғой, ә? Мына жерге бір іс қасып қою керек. Болды, болды, міне әдемі болды, гүл болды, гүл болды. Болды, Аян, гүл болды, оға қарасай. Гүл болды, гүл болды. Бүйтсе енді. Мына жерге де бір есік істеп жүр. Е, Аян, қара. Ламалар есік аша ала ма өзі? Аша алмайды, аша алмайды. Болды ғой. Мына қол жоқ қой. Я, мына жерге бір есік істеп жүрсе, кесей. Қайсы? Е, гүл болды, гүл болды. Мына жерге бір есік істеп Ол жүр. жерге де керек па не? Ой, есікке материал жоқ менде. Лучше бүйте салайын. Ой, ой, бар еді ғой осында есік. Екі, үш, төрт, үш, Қойып төрт тастадым есік ма? Ана бар. жерге қойып тастадым ма? Ана жерге қойып тастадым ма? Ол жерге алдық, қойдық қой. Міне Е, қарасаң. ана әйнекпен сәйкес келмей қалды. Мына мынаны сындырып бүйтіп қойып тасташы. А, хотя одан сайын шегіп кетеді. Бүйтуге болады, қара. Қайтуға болады. Ай, дұрыс қылдым, дұрыс қылдым. Е, короче, қораның территориясын үлкейттік выживаниеда, короче. Қырғын Е, қылдық, ма. ет қылдық, Сен лама сен қыдырып крышаңнан жүреді. көрейік те, крышаңнан. Е, Лама тоқта. қыдырып жүреді. Е, кімдер қайда? Е, сенің розовыйың қаяқта? Е, розовый қайда? Кетті ау деймін сол бала. Қалай Болды, кетеді ол? мына сенің ағың, короче, бір өзі өмір сүреді. А. Тоқтасай, тоқтасай, ол қайда кетіп қалды? Сен Тексерейік те, ол қайда балықтарың кетіп қалды? қайда, кстати? Балықтарың қайда пісірген? Ши, өліп қалған жоқ па? Балық қамапты да. Далаға шығып кеткен жоқ па? Кришна. Далаға қарап армандап тұр еді ғой. Е, Досик, мына жерге, кстати, есік қояйық дедің ғой. Мгм. Бермесе, есік керек емес ол жерге. Мына жерде бар ғой мына. Кір кет, кір, жап есікті, жауып кір. Мына жерде бар ғой мына. Мына. Қарасай, ау, Қашан көкем ау. Қарасай, мына жерде бар ғой есік. Былайынан үйге кіретін Білемін, есік мынау ғой. Бірақ мына Білемін, есік, ойбай. темір есік тұр мына жерде бірақ. Е, тоқташы, сенің розовыйың қаяққа кетіп қалды, брат? Сол не қызық болып тұр маған. Білмедім ғой. Ол неғып өліп қалды? Өліп қалды ма ол? Өліп қалды ма, қашып кетті ма, білмедім. Бұйырғаны олар. Кстати, кнопка керек еді. Только ағаш бар ма? Мына ағашты алсайшы. Бекер алдым ғой. Ламаң шеш қасыма келіп демалып тұр ғой. Ем айтшы, ламаң жеп қойған жоқ па, е? Ой, лама ондай жемейтін шығар осы. Все, Досик, істеп қойдым. Кел. Ламаң маған қарап отыр. Есіктерді ұйымдастырдық. Ема қора зор болды, айтайын мен саған. Мына жаққа бір екі балық асырап жүру керек еді негізі. Так, мынау мынандай қорамыз, короче. Мына жақта есік бар, нефть тұр, дос саған мен емес. Мына темір есік үйдікі, короче. Ой, шеш. Үйге кірші, үйге кірші, үйге кірші. Үйде жүрсің бе? Кеттік Иә. сыртқа шығайық. Мына жақта есік. Тоқташы, мен сырт. істей алмай жатырмын, төбесіне шығып. Иә. Үйдің төбесіне шығайын жатырмын. Үйдің Ема, төбесіне қора шығатын мына жақта ғой. Е, қора кішкене бір екі аттар қосып қойып, кішкене. Иә, Еріңде атым жоқ, Еромда аты жоқ. Енді тым алмас. ламам ғана қалды тек. Мынау кішігірім зоопарк болды ғой, иә? Бір аю ма Иә. келіп қойсақ. Зор ол. Аквариум төрме, ламам. Е, ламам қыдыратын жер Ламам. көбейгеніне қуанып тұрмын, зор болды. Сол ғой. Кәдімгі қактус Ламамның деген іші болды. пыспайтын болды әйтеуір ше. Әрі бері жүреді. Ана жақта қамал десек, қамал қалай көрініп тұр қарасай. Былайынан қарайсың да, былайынан. Ема, мына ауылдың бәрін өзіміз салдық қой да екеуміз басында. Ана мұнар ана ручка сияқты болып тұр ма? Е, мен салған мұнара ғой. Мұнараға баға Абу беріңіз. Даби, Абу Даби плаза қойшы. Мұнараға баға беріңізші, 5-тен 10-ға дейін. Сосын комментке жазып кетіңдер, келесі не істейік, не құрайық, не қандай біз білмей істемей жүрген заттар болса, осыны істеңшейші деп жазып кетіңдер, если что. Сосын ең мықты комментарий келесі видеоның басына түседі. Одан кейінгі видеода бұйырса уже лама мен дракон аулаймыз ғой да уже. Лама мен охотаға шығып дракон аулаймыз. Онда сол, онда келесі бөлім деп мен айтайын ба, или бірақ келесі бөлім бәрібір новыйдан басталады ғой да, то есть Айтсай. Айтайын, келесі бөлім мына Қасымдағы баланың арнасында шығады. Кетшап. Иә, достар. Бітті видео.